Силкуэй халкаралық университет ожымы түркиялық қонақтарды құшақ жая аса құрметпен қарсы алды. Білім ордасының жетістіктері айқын. Силкуэй халкаралық университеті бүгінде әлемдегі 100-ден астам жоғары оқу орындарымен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Бүгін жаңа жоба аясында Хермези Групп компаниясы арасында білімнің алтын көпірі орнатылды. Силкуэй университетінің жанынан түркиялық академия ашылды. Қазақстандықтардың туркиялықтармен ұқсас тұстары көп, мәдениеті, әдебиеті біте қайнасып жатыр деп атап өтті құттықтау сөзінде университеттің президенті. Біздің міндетіміз білікті, бәсекеге қабілетті мамандарды дайындау. Шәкірт тәрбиелеу жолында бірге отырып тың жетістіктерге жетеміз деп сенемін. Өз кезегінде түркиялық Хермези Групп компаниясының өкілі білімнің алтын көпірі екі ел арасындағы ынтымақтастықтың жаңа кезеңіне жол ашатынына үміт артып отырғанын жасырмады. Біздің бүгін бұрая келме себебіміз. Силкуэй халықаралық университетімен іскерлік қарым-қатынасымыз нәтижелі болатынына сенімім мол. Студенттерге білім беру бағытында жаңа технологиялар мен үздік әдістерді кеңінен пайдалана отырып, тәжірибе алмасамыз. Силкуэй халықаралық университеті 30 жылдық тарихында 40 мыңнан астам шәкірт тәрбиелеп, үздіктер ұстаханасына айналған. Бүгінде оқу ордасының түлектері еліміздің барлық салаларында нәтижелі жұмыс атқаруда. Хермези Групп білім компаниясының арасында алтын көпір орнатып жатырмыз. Алтын көпір жобасы деп негізі аталады. Негізі осы алтын көпір жобасының мақсаты әрине осы Силкуэй халықаралық университетінің арасындағы және Хермези Групппен жалпы білім саласында, ғылым саласында және лингвистикалық бағытында жұмыс орнату. Қонақтар университеттің тыныс-тіршілігімен жүзеге асырылып жатқан үздік жобаларымен танысты. Студенттердің білімін жетілдіруге жасалған жағдай үлгі тұтарлық дейді олар. Шынар Оразова, Давран Абдиев, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.